Исәмісіз, Яңа ғасыр эфирінде «Адымнар уақыты». Студияда Айзат Шаймарданов бүгінгі программада. Үлішілі бақша кіртіп, фатир алмаушылар мәселесі. Все дома будут достроены. Пайғаның да бәйесі бар. Размер этого горя примерно оценивается 800 миллионов рублей. Үлішілі күмішлеріні қойтарыр үшін нелер үшіліні? Ошламаны күшлеп тоғалар. Ауыл қожалықы идарасы субсидиялар олар орнына, оларға ошламалар береді. Фермерлар илаған зор, неден ғибәрәт? Разнарядқы біле ебәрәдіз татазотқа. Министрлық білән идара шылғырында рациннің орыны қойда. Юл шатлары имен түгіл. 18-ші елда 15 шақырымның артық келтек қойып планаштырған. Жеуілер юлын машинадағылар көрмей. Юл транспорт қалекеттері көмішірақта қоршыяқ баласыға келесі қорқасында барлыққа келе. Соқланғаны соқлар ол өзібізді соқланыр үшін нешілерге. Үшті-үшті дипломатлар Лондоннан үшті, отна қодақларында. Яз ауыл хужалық үлкесінде ғауғадан башланды. Ош білен отқанға тош ұрғыту мәлінде бұл хужалықларға басым ясыларымын. Язғы қырышларына зұр тұрышлық білен әзірлік барғанда, республикада дәулеттен берілген субсидия ақшасын тілегенше қуллану алмаушылар барлығы ашықланды. Енәсі, жерлі идарелер ұлақшаға рацин ұйышмасы аша ашлама алырға мәжбүр етті. Проблеманы Мамадыш прокуратурасында ашықлайлар қазір іш Саба районы текшіру комитетіна барып жеткен, жинаят іші қозғатылған. Қаршылар һәм ризалар кемнәр алар? Гүзәл Әлимова Мамадыш белән Казан арасын ура бу мәсьәләгә карата барлык яклар фикерен туплады. Һәм бу дәүләт ярдәмен бер кул белән биреп, икенче кул белән алу түгелме икәнлеген ачыклады. Олы тракторлар су калмыйча гына чәчәләр. Яз көне генә берничә көзге суыкка юк инде, элек бит инде көздән су калып калдыралар. Яз көне тормага чыгалар, яндай нәрсә юк. Андай нәрсә булмагач, бай җирләр өчен түләүдә юк ди авыл халкы. Бір кішіге де берілмей, бір кішіге де пай жеріне берілмей. Бұл Усали ауылы халқы фикірі берді Семиозерка крестьян фермер қожалығы орнашқан. Мұнда жерге минерал ашлама кіртмегіне әшілілер. Яңа система қолланыла. Оңышлары да гектарынан 7-8 центнерғына дилер район идарасында. Қожалық жетекшілігі шырашырға тілемеді, әмі язмаша жауап алдық. Ашлама яғулық майлау материалларын министрлыққа қараған рацин жамғаяты аша алдырталар. Біздің екінші яқының бір нәрсеге де хақуқы юқ дей қожалық жетекшісі. Өзіне керек мәген. Ошламаны Шаукет Абдуллин соңырақ башқаларға орзанырақ бәйден сатырға мәжбір болған. Телефоннан келіп сөйлешуге? Жоқ, мен сөйлеше алмаймын дейді, біз өзіміз келеміз, өзіміз жауап береміз дейді. Қашан келіп жүрсіздер? Онсын айтпады. Бұл Мамадышының азық-түлік корпорациясы жәмғияты жетекшілері журналистлар білен көрішмеді, әмі қайбір мәғлүметке қарағанда ашламаны мәжбүрі юл білен алдыртудан ризасызлық білдірушілер арасында оларда бар. Дәулеттен берілген субсидия ақшаларын нәрсеге тұта алуларын иқтисадшыдан сұрашабыз. Мен 17-ші жылда бүтін үшін налогтарға кетті. Бүтін үшін. Биыл тоже налогтарға кішіреміз. Алдағы жылда өзімізге керек ебізінің амонидан алдық біз. Мамадыш прокуратурасына язмаша шикаят тапшырушы болмаган, райондагы ауыл хужалыгы идарасын текшерүүгө башка себеп үтөрө. 2017-ші жылда Мамадыш прокуратурасы депутатлар декларациясы текшергенде. Шул вакытта кайбир фермерлардан информация кирди. Управление ауыл хужалыгы идарасы субсидиялар олар орнына, оларға ошламалар береді. Сөз дәулеттен сірулік жерлері үшін берілуші субсидия хақында. Прокуратура ноябрь айында идарада текшіру башлай. Фермерлар һәм рацин арасында тізілген келішуге тап болалар. Шушы документлар бізге шикілі болып көрінді. Шуңа көре біз бір оңға яқын фермерларының, Мамадыш районының фермерларын прокуратураға шақырып, олардан аңлатма алуға тіледік. Шул сөйлешулер вакытында кайбер фермерлар айттылар, ашламалар оларга мәҗбүр итәләр. Кайсысы әйткән сәмне, очень ставка бер әйтсеннәр, беркемне дә мәҗбүр иткән юк. Аларның акчасына менә сезнең акчага мин керә алам, 8-дәге акчага. Кирип булмый бит. Аларның да акчасына мин керә алмыйм, алар кул куя. Ә районда фермерлар ашламаны кайдан аласың? Үз теләге. Аннан алаларымы, рациондан алаларын, аларын мәжбүр итеп бу кешене. Мамадыш прокуратурасы тикшерүүнән соң министрлыкка хат юлланган. Вәкаләтләрне арттырып, ашламаны кишләп такмауны таләп итеп, документлар Саба район ара тикшерү комитетына да җибәрелә. Тикшерүчеләр февраль ахырында Казандагы рацион җәмгыятенә дә килеп җитә, моннан 5-6 капчык документлар алып чыкканнар. Бу нигездә хуҗалыклар, фермер һәм рацион арасында ашламалар белән тәэмин итүгә кагылышлы килешүләр була.
Қопшықларына фотосуретке де түшіріп қолғанлар. Нәсте сұрадылар, барсында бердік. Даже ойланыча. 15-ші жылдан, мені қазіргі Жетекшілік фермерлерден үшілеу скемісінде оңлата ошламаға бейелер сезонға қорап білгіләне. Шуңа займға амони заводынан орзанырақ уақытта алып қойабыз дейлер. Фермерлер хұжалықлар білен келіш өтізілі. Ошламаға оқшаны субсидияны қын төлеймен башқа юлын табаларма, онсы рацинға қоранғы икен. Разнарядқы біле ебәрәбіз татазотқа, онда чират біле оларға бирәлер енді. Кімге, нинди уақытқа келерге, біз білгілі біз. И плюс темир юл біле часть бір ілішін Ирак районларға ебәрәбіз. Буа районна, Нурлат районна, әбе бір була. Изгі ниет башқаша қабыл етілемәлі, енді шынлап та ошламаны өзіміздегі заводтаңына алырға үгітлеу мәжбір ету бар ма? Аммани заводын түсігеннен соң, республика хүкіметінің ішінде бізге министрлікке енді қорары бар. Ел сайын 200 мың тонна көлемінде минерал ошламаны шушы заводтан алдыруның тәмин ету бұрышы қойылған еді. Шеттен қайтартылған минерал ошлама өзімізде жетіштірілгеннен арзан түгіл. Хужалық оны рацин аша аламы, башқа жерден ме, мәжбүрелемейбіз, ихтияры деп тәстейлер. 35-40% ұйышмалар субсидияны оқшалата ала. Әрбір бара тұрған бюджетінің тиіні әм сумы, ол хужалықның өзінің расчет счетына кіре, банктағы расчетына. Хәм оның жетекшінің, яки оның фермерінің рұқсатынан, тілегінден башқа оқша бір жерге де кете алмай. Мынау біздің аммиачный литрі, мында біздің 277 тонна. Арбаңны қыштан әзірле, ейсе язының бір күні ел тудыра Мамадыштағы қайбір хужалықларда ошламаны енді қыштан қайтарта башлағандар. Ошламаны біз қайда ашсыз шұнан алабыз енді. Амияшын селитрыны в основном өзіміздің Менделеевск азоттан алабыз. Биыл хужалықларға 1 гектарға 65 килограмм минерал ошлама кірту бұрышы қойылған. 8-10 центнер табиғи оңыш алып бола ошлама кіртмесен. Жердің сондай ғана мүмкіндігі. Текшірушілер фикірінше субсидияға мәжбүрлеп ошлама алдырту башқа районларда да болырға мүмкін. Тек язының бір күні ел тудыра. Шуңа тәжірибелі ауыл хужалығы қызметкерлері бұл арада минерал ошлама юнету артынан ерей. 40-50 центнер оңыш оларда лық еттіріп, органик өзәбірені кіртіп болмай. Ол органик өзәбірені, нәшет, аны 100-150 тонна гектарға кіртсеңді. Әуіл 150 тонны ұдабырыны кірті білесің көп мақшаға түсешек. Минералны ұдабырыны әрнешет. Текшіру әлі дәуам ете, комитеттағылар коментарий берге ертерек десе де Жинаят кодексінің 169-шы мәддесі негізінде іш қозғатылған. Бұл ішмәкірлікке қымашаулау. Нәтиже текшіру біткеш белгілі болашақ. Гүзәл Әлімова, Фуат Гасин, Данил Филатов, Булат Шафигуллин, Илшат Мөхәмәтов, Рамзил Гарипов, Яңа ғасыр каналы. Түзілішкі үлішіліп ақша күртушілер көптен күтілген фатирларын 2 елден олаша ғатна яңалығы 2020 елі қадар проблемалы үртларыны файдалануға топшырған. Бұ хүкумет дәрежесінде етілді. Мәселе Татарстан үшін енді 2008 елдардан өкескен тұрасынғы уақытта фон кібік зор түзуші компанияларының бүлгінлікке шығуы да хәліні шақты қиынлаштырды. Үлішіліп түлеушілер мәселесі тұрында сөйлегенде бір әйбіріне істен шығарға ярамай. Бұ коммерция мүнесібәтлері негізінде фатир алу алымы. Демағаның шисталығы шушы 2 яқының намусынан тұра. Қазір есе, намусыз яқ кетіріп шығарған проблема дәулет жилкесіне ятты. Қалықны ярық тағара қалдында қалдырмасы үшін республика жетекшілігі яңа механизмлар іздей башлады. Шоларының бірісі инвесторлар табуаларға федерал муниципаль жерлер беру. Бұ схема ішке кіртілі. Мұны енді шәхәр, район мисалларында да көрірге мүмкін. Тәрәзеде отыны қойшан көтерге. Лейсан Сабирова. Я думаю, до демонтажа дело не дойдет. 2 ел тұрғындықтан соң йыртлары тирәсінде хәрәкәт башланғач шалалылар яңа тізіліш мәйданына килде. 65-03 йырт. Бу Қора исемлектәге 4 йыртлың берсе. Монда хәзер яңа инвестор. Проводится обследование дома. Йыртның хәлен бәйләү тізіліш конструкцияларының ныклыгын ачыклау өчен тикшерү бара. Объект узак вакыт караучысыз турды. Апрель-май айында проект әзерләп тикшерү уздырып, тізілешкә рөхсәт алырга исәплибез. Ташланған ерт хужасыз ерт, мұнда да тізіліш коммуникация материалларын ұрлағанар. Тәрезеден башлап электр шыбықлары хәм лифтларға қадар яңадан ұрнаштырасы. Спасибо тем людям, которые за это взялись. Хотя бы что-то с места двигается. Мэр обещал, что к концу года будет сдан объект.
Тезелешке әлішіліп ақша кіртіп алданушылар мәселесі муниципаль хакиметлер жауаплылығында. 3 жылда Шолыда яңа инвестор жәлебейді, оңа федераль ха муниципаль жер беру хисабына 600 кіші фатырлы болды. Тағын 300 кіте. Иқтибар 65-03 ертті. Бұл 1-ші жиратын топшырыға есеплейлер. Алданған 92 кіші тұрақ олашық. 2-ші-3-ші жиратларын тізі бітіру үшін яңа шаралар көрілі Олар білгендікке түшкен фон ертлары. На самом деле, горе, если отдал свои деньги. Ақшаңны беріп тұрағала алмау зор бәлі ауланың яқын шәбейесі де бар 800 миллион сом. Түзекшілерге муниципал жер бөліп беруден тұш федерал хакимет вакиллері ярдамын өмітленебіз. Бізді анды жерлер бар. Татарстан президентіндан федерал органлардан бізге жер бөліп берулерін сұрап мұражағат етуін сұрадық. Участықларыны түзеліш компанияларына компенсация боларақ берерге есеп бар. Бұл механизм бүтін бәліден дауа болмаса да басып қалған ертларға жанары үшін қолай алым. Ең көп проблемалы ертілер Қазанға тұры келе тізілі бітмеген 33 объектінің 18-і башқалады. Бұ МЧС тұрақ комплексі. Инвесторға жер біліп беру хысабына ұзған ел проблеманы үліше қалеті алдылар. Бірінші ертінің 6 секциясы файдалануға тапшырылды. Бұ ел ғы секциясынан фатыр алушылар етуін ұздыралашақ. Қазан хакимияты хабар етуінші МЧС комплексының 5-ші ертінде, 2-ші ертінің А блогында, Царицынский бугорда, хам симфония комплексының 3-ші ертінде түзіліш монтаж ішлері бара. Молодежныйның 2 ертінде ішке кірішіге тұралар. К 2020 году мы планируем этот вопрос полностью закрыть. В этом году планируется завершить 21 объект, из которых 7 уже построены. И нужно решить только юридические проблемы. В 2019 году 5 объектов, в 2020 году 7 объектов. Татарстан үшін проблема 2008 жылдан кескін тұра, 2015-те ол яңарды. Хәліне фон һәм свей кебек зур тізіліш компанияларының білгенлікке шығуы қиынлаштырды. Олар бойынша суд бара. Таған 3 түзіші срокларын кешіктіре. Қазанда, Баулыда һәм Петрешінің күйік бестесінде, сынғы икісінде ертларыны бұйыл тапшырыға ойлайлар. Договоренность, которая у нас предварительно есть, выполним все структуры, выполнят свои обязательства, то это возможно. Күйікті 4 ерт тізілген, 2-сі фундаментам. Инженер коммуникацияларының бірілішін майда созарға есеплейлер. Тирей оның тізікләндіресі қолам. Район жетекшілігі яңа тізіліш компаниясы білен сөйлешу алып бара. Предварительно отобран застройщик, кто готов, который зайти на эту стройку. Яңа түзіліш компаниясы сайлап алынған ол ішкі алынырға әзір. Ішлерінің яқын шәбейесін есепләп шығарды. Түзіліш министр орынбасары Ильшат Ғимаев қатнашында бірнеше кеңешме ауыздырды. Бірінші вице-премьер Рустам Нигматуллин ішші түркін болдыру бұрышы қойды. Іш қатнашында түгел сумма белгілі болғаш, іш картасы расталанашақ. Реальное время интернет басмасына берген интервьюсында Ильшат Ғимаев июль-август айларында ертларны тапшыру турында хабар итті. Хәліне келе үшін яңа болдырылған фонд ресурсларынан файдаланырға уйлайлар. Бұл 2 жылға 4200 бір татарстанлының үміті зур, бір талпынышта, бір дәмруқта һәм зур жауаплылық есі білен башланған іш оңай нәтиже беруін көтелер. Ләйсән Сабирова, Андресен Тальцев, Ильшат Аюпов, Альберт Шофигуллин, Иоанн Ғасыр каналы. Хәзір атнаның төп рәсми вақиғаларына рәсми болмаған күзәту. Рустам Минханов Женевада бір түркен предприятия компания жетекшілігі біле шырашып, қызметтешілік юлларын белгіледі. Татар башқырт вакиллері білен күнізек мәселелер хақында сөйлешті. Жерлі диаспора актив милли ішченнік алып бара. Тіліні соқлау бойынша президент бұлышлығы шандырды. Сабантуйда, әгер дәміне нендір күрәш формаларын көрсету, мастер-класс көрсету, вақытығыз болғанда Татарстанға қайтығыз бейл мұны, не бұла футбол чемпионаты бұла, кім футбол ерата. Ердан көрсетерек керек, кімдерің тілегі бар. Ментимир Шаймиев Йоңарыш фондының қойғыртушылар бірлігі отырышын ұздырды. Бұл Бұлғарда Құлғали қонақхана комплексі ішілі башлай, Абдулла Алиш бұрынғы язу музейлары, Зия отырауында ағаш археологиясы ұйырты, Лекіге Ольгина балалар приюты һәм башқа тарихи объектлер ашылырға тиеш. Ментимир Шаймиев тарихи мирасына дүнияға таныту борышын қойды. Ермәсең тамақ тоймайдылар, шундай татарда бірнеңе бар енді. Принять участие, как говорится, во всех выставках по миру. Савабы купылсын. Рахмат өзіңізге. Фәрит Мұхаммедшин республика жәмәғәт судьяларына хайыр фатиқасын берді. 7 кішіні әлігі вазифаға халық шанышшылары білен біргелеп расладылар. Оларға туған тілімізді үйрену керекілігі ескертілді. Татар тілінде үйренуге, татаршада ішін алып баруға керек болар. Алексей Песошин Дәулет Советында башқарма хакимият органдарының ішшәнлігі турында хисап тұтты. Ол 20-30 стратегиясының түп юнәлештері бойынша түзілген. Татарстан 3-нче ел рәттән төбәкләрнең инвестиция мөхите милли рейтингында алда бара, әмма проблемалар да бар. Илсур Метшинга тарихи үзәктә заманча төзелеш проектларын тәкъдим иттеләр. Казанда парковкалы торак комплекслары күтәрергә телиләр. Эшче төркемлән бергәләп 14 проектның 12-сен хупладылар. Якын арада документлар танышу өчен президентка юлланачак.
Язын жетуын көпшілік юлларының хәлінен білен. Шақыр-шықыр шықтымы, жылыта деген сөз. Қышқы сезоннан соң ашылған шықырлар именлікні зор астына қояғу мән, юл именлігі айрым контрольда тұрға тиішлі. Соңғы 2 ай ішінде жәйелілер хәлекетке ешіләге башлаған 210 ұшырақ. Татарстан Юхиди дәресінде бой жидді бір шу ұяты. Сәбәпләрі түрлі болса да, көпшілік мәселе шараларыны көріп бітірмеуге барып тұташа. Юлларда тәртіпнен нешік салмақшылар, хәм машина үртүшілерге нәрсек әзірләнірге. Бұлар хақында Нияз Рахман. Резко выбежала маленькая девочка. Пәнджейшәмбі түбән қамы шақарында 8 яшлік сабы машина астына ләгі елны дүріс орында шыға тек рөл артындағы қаным машинасын уақытында тұқтата алмай. Фажиға шақытлары қыз бала көтмегенде елға атлады дейлер. Машина тұқтаған арада бала елға егіріп шықты, бұл көтмегенде болды. Баланы ашығы шырауышта хостақадегі олып кетелер, хәлі ауыр. Бұл фажиғада машина үртішінің ғайбы ғумен рөл артында үрішілерге иқтибарды болырға керек. Айруша язғы шырды. Инспекторлар кесеті жиеуділеріні бәрдіре тұралар сұңғы 2 ойда 210 кіші машина астына ләгі, онысын құтқара алмайлар. 9 фактов наезда на пешехода с смертельным исходом усматривается вина самих пешеходов. Жеулерінің үзлерінде де ғайы бар. Хәлек болушыларының 6-сы күннің қоранғы уақытында юл арқылы шыған. Киімлерінде яқтыртыла тұрған тасмалар болмай. Жеулерінің әгінәті өл, олардың юл арқылы шығы орындарында неше көрінмәлі итерге Татарстан бойынша шондай 6000 орын бар, хәр 6-шысы тиішлі тәләптерге тұру келмей. Белгілер ек тиішінші яқтыртылмай. Жеулер юлын белгілеуші зебралар сызылмаған хокумет дүртінде ұзған юл именлігі бойынша комиссия отырышында Ленар Габдырахманов бұл мәселеге солқын қараушы районларына отады. Біздің күшмә комиссия нәтижелеріне қорағанда ауыл жерліклерінде айруша мәктеп яннарында жеулер юлы бүтінлей яқтыртылмай, тезлікні кеміту кертелері белгілер де йоқ. Мұндай аянышқал опас, шүпрәлі, мензәлі, қойбы, штәтішқам, шестай районнарында. Районнарға дағуа мұның біләңгіна бітмесінгі екойды республикада 583 юл транспорт халекеті тіркелген. Онда 42 кішінің ғұмыры үзілі. Өлішілер саны Ознақай, Нұрла, Туқай, Шестай, Леногорск, Төбенкам районнарында артқан. Түп себептілері жиеулілер хам қоршы яққа шығу. Рост количества погибших в ДТП Леногорске, Нижнекамске. Айрыша өлушілер көп болған Леногорск хам Түбен Кама вәкілләрі сізді мен жауапны хеш шексіз сұраяшақмын. Ел сайын бір тұрмаға басабыз. Мұның қадар берілген финанслар, тудырылған шарттар білен біргіне районда да юл транспорт халекеті артмасқа тиеш. Хәлі тәртіпке салу үшін яңа шаралар көрілі, шуларының бірсе федерал трассаларына камералар білен тәмин ету. Бүгін біздің республика аша үш зор юл ұза. Бұл М7 трассасы, Қазан-Оренбург хам Қазан-Ульян. Биыл олардың борысына күзету камералары қойырға жиналар. Татарстан территориясына кірген хар машина көз алдында болашақ. Тек камералар ғана бүгін юллардағы түббәлі қоршуяқ юлға шығуны кесеті алмай 2017 жыл санарына көз салсақ, республикада озған ел халекетлерді 425 кіші өлі. Әқір үшіншісі қоршуяқ паласыдағы аварияда болдырмас үшін зор жауаптылық машина жүргізушілерінің өзінде. Юлларда тиішті тәләптерге тура келерге тиеш. Олардың ең мұхимі юлны орталай бөліше темір кертелер. Бүгін ойдан Татарстанда зор іш башқаруға жиналар. Ақырғы жылдарда біз бұл юнәлісте ішлер алып барамыз. Мәселен 2017 жылда біз 25 шақырымға жақын екі яқты керте қойдық бұл жылда. 18 жылда 15 шақырымнан артық керте қойып планастырған бұл ішлер уже ұзақламен башланашақ. Юлтранспорт халекеттері құбышырақта қоршы яқ баласыға келіпсі қорқасында барлыққа келе оны бұлдырбас үшен ғадатта мұна мұндай орынларда темір үшеткелер орнаштыралар. Біз қазір уақытта М7 трассасында мұнда есе енді бұйыл жәйкені километр ярым оралықта әлігер үшеткелер оласы болашақ. Ұмман мұндай шектәулер республика бойынша бұйыл 90 шоқырында болашақ. Татарстанда қорқыныш участоклар көп. Бүгін шунда 128 орын есепленді. Зор федерал трассы ма, Ленди район арасы ма, Юхиди қызметкерлері ұяу боларға шақыра. Юл белгілеріне қорарға олар жоқ екен, алдын артын ойлап, қорқыныш халіне болдырмайша харекет етерге. 3 секундлы уайымсыздықтың мәңгілік қасіретке айлануы мыңдаған авариялар білен дәлелденген. Нияз Рахман, Азат Самигуллин, Яңа ғасыр каналы. Англия футболшылары Россияға чемпионатқа өз ашысу ұсталары білен келерге жиынған. Бұл хәм башқа яңалықлары Даниил Сафаров көзетуінде. Есенмісіз? Ярты қазан салқын тедірген деп сөйлейлер, мен де шетте қалмасқа болдым. Шуңа көре тауышым үшін ғафу етерсіз. Язлар жетті, жылы яқтан қышлар қайта, Лондоннан дипломатларыбыз. Екі ел арасында бұлай да әлләне дуслық еді. Скрипальны ағылау исе аларны тағында суытты.
Бірәулер ғыру полковнигі хәм аның қызын бартик Россиягіна ағуларға мүмкінді. Имыш ил аңағына ұтышлы. Хәм новичок деген матур исімлі ағуна да СССР-да ясағаннар бейд. Икіншілер ісі, нинди хәлбу, бір нинди дәлел болмайшы, нешік ғайып тағарға бола деп аптырай. Нешік кіне болмасын, хаққа ма, әллә нахаққа ма, бұ хәл еліміз репутациясына шақтай бәрді. Бүйік Британияның премьер-министрі Россияға дүния көлем футбол чемпионатына ил башларыбызны хәм министрларыбызны жібермеяшәкбіз деп білдірді протест езіннен. Нишләрбіз енді? Шул министрларны көргегіне деп бармақшы едім футболға болмады. Әбу атнаны британ матбуғаты яңа хәбәр таратты. Англия жиылмасы чемпионатқа өз ризықлары хәм өз пішікшілері білән келешәк екен. Күрәсің ағуланудан қорқып. Интернеттағы шаярушылар Англия жиылмасын хәзір менә шушылайрақ көз алды. Бийск шәһәрендә 66 яшьлек әби яшьләрне төп башына утырткан. Криптовалюталар турында сөйлим дип семинар оештырганда катнашучылардан акча җыеп чыккан. Җәмгысы 124 мең сум. Имеш бу акчаларны ул криптовалютага кертеп, процентлар белән әйләндереп кайтарачак. Кайтарган дисең бар, полиция җинаять шашкан. Аҗаба була? Шунсы кызык, бу хәл Бийскта була. Бу Наукаград деген статусқа ия шәһәр, ягъни югары фәнни техник потенциалы белән танылган кала. Әй, бийсклылар, яки бийчаннармы, сезгә әйтәм, ни хәлендә сезнең фәнегез? Инде криптовалюта сатучы әбиләр дә сезне алдап кашарлык булгач. Я вам денюшки принес. Вот спасибо, хорошо, положите на комод. Асаф Вәлиев киләчәктән батон сатып алган. Бу сенсация хәтта Асаф Вәлиев иләнде дигән сенсациядән дә сенсацияләрәк. Эш шунда ки, җырчы санга игътибар итегез, 20 март көнне күмәш сатып алган, ә ул күмәш 22 март көнне ясалган. Һәр хәлдә тышлыгында шулай диелә. Киләчәк эпие могҗиза дими, ни дисең инде моны? Барехня. Баксаң, мондый могҗизалар Татарстанда шактый икән. Менә бу фотоны безгә 22 март көнне төшереп җибәрделәр. Ә монысы журналист Айсылу Галиева фотосы. Бүген чыккан торт алыйммы икән, әллә иртәгәгә чыгачагы свежерак микән дип башвата ул. Кыскасы, ахыр заман җитүнең бер билгесе бугай бу. Киләчәктән хәбәрләр ала башладык. Аллага тапшырган. Брехня. Язның җитүен без кояшның елмаеп карый башлавыннан гына сизмибез. Татар халкы өчен бу ел фасылы айрыча миллилеккә сизгер аяннан татар исе килә. Менә хәзердә җәмәгатьчелек Тукай бүлегенә дәгъва итүче кандидатлар хакында фикер алыша. Премия тирәсендә гадәттә төрле фикерләр йөри, бәхәсләр куера. Бу ел 9 кандидат тәкъдим ителде. 3 язучы, 3 рәссам, театр коллективы, филокартист һәм акционерлык җәмгыяте коллективы. Аларның әсәрләре өчен дә вакла һәм аларның хезмәте Туха иҗаты белән ни кадәр бәйләнгән. Шул хакта репортаж. Искейдел 130 ел элек. Менә 100 ел элек безнең Идел буе. Бөтен һәйкәлләр белән кайсылары хәзер юк. Танылган совет диктора филокартист Абдулла Дубин һәр коллекциясе турында җентекләп һәм сәгатьләп сөйли алалар. Бик үзенчәлекле, аның төп хезмәтләре революция кадәрге һәм бүгенгә Казанга багышланган. 50 ел шул шигырьләр. Нәрсәдән башланды? Әни минем тоже рухшат булсын. Аның авыры миңа күчте. Тарихны бик ярата иде. Абдулла Дубин Тукай бүләге өчен 6 китабы белән ярыша бер оешманы да көтеп тормаган дәүләт премиясына үзен үзе тәкъдим иткән. Ә кемгә мин барыйм? Кем минем өчен морт постоять? Болай подробно минем бер кем белми. Менә мин подытожил бетер үземнең нелеремне, хезмәтләремне и предложил. Ә бу Түбән Кама театры спектакле әлеге коллективта бу юлы 3 кеше Тукай бүләгенә тәкъдим ителә. Баш режиссер Рөстәм Галиев, баш рәссам Булат Насыйгов һәм артист Гүзәл Шәмәрданова. Чыңгыз Айтматовның «Анам кыры» әсәре нигезендә куелган спектакль өчен. Уенда бездә катнашабыз икән. Әлбәттә инде ниндидер коллективның да зурлыгы күренә, театрның да барлыгы беленә, озак карак сузылсын әле бу уен дип уйлыйсын, бу уенның дәвамы булсын әле, алган кебек торасың бит әле. Быел Тукай бүләгенә 3 кенә язучы тәкъдим ителде. Зиннур Хөсниер, Кишу, Гарасат, Көмеш Чыбыркы китаплары өчен, язучы сатира остасы Камил Кәримов исә быел бүләге өчен 4-нче тапкыр көрәшә һәм моңа аптырамый. Проза бүлеге мөхәррире буларак инде 18 елга якын эшлим һәм әдәбият нәзәрәтенә чагыштырдык тәҗрибәм бар. Үзем менән инде урынында икәнен чамалыймын. Курыкмыйча барам. Тыныч кына барам.
Ахад Гафарның да иҗат бакчасында зур әсәрләр ята. Буйлы ул Олы юлның тузаны романы, Дәрья башы һәм балалар өчен язылган китаплар өчен тәкъдим ителде. 25 китап куйдырып, 9 писем сәхнәгә чыккан икән. Язганнарым дөнья халыкларының 16 теленә тәрҗемә ителгән икән. Инглиз теленнән башлап японнарга кадәр арада бүтәннәр инде. Испан телләре, бик телләр. Мин балалар өчен чыккан шушы китабыма бик шатланам инде шуны хәтле. Елдагыча Тухай бүләгенә күпләп рәссамнар да вакыл Александр Петров Тухай шигырьләренә багышлап дигән әсәре өчен тәкъдим ителде. Михаил Кузнецов Идел буенда яшәүче халыкларга багышланган 33 сериядан торган хезмәте өчен. Мәдияр Хаҗиевнең исә Татар хатын-кызлары дип аталган картиналары Тухай премиясенә тәкъдим ителде. Әсәрләрендә аның татар әбиләреннән алып кызлар һәм Сөембикә образына кадәр бар. Бесам татар хатын-кызлары образын. Гомумән, иҗатта минем бик күп алар ясалган. Шуңа күрә сайлап алдым 25-ен. Иң яхшыларын дип әйтим инде. Шуша 25 картинаны, образларын куярга булдык шу премияга инде. Язучы, сәнгать әһелләре һәм рәссамнар арасында быел беренче тапкыр Тухай премиясына акционерлык җәмгыяте дә тәкъдим ителде. Бу Таттелеком ширкәтенең иҗат төркеме. Монда аның җитәкчесе Лутфулла Шафигуллин һәм шагыйр Рөстәм Захуанов күрсәтелгән. Без үзебезне тәкъдим итмәдек. Арша һәм Биктау районлык хакимиятләре тәкъдим итте безнең кандидатураны. Таттелеком ширкәте конкурска Татарстанда тарихи һәм мәдәни мирасын саклап калуга керткән өлеше өчен чыгарыла. Алар 40-ка якын объектны торгызган. Бу Аршадагы Тухай йортыннан алып, Мәрҗәнинең нигезе һәм шишмәсен торгызуга кадәр. Беренчедән инде Иске Казан музеен заповедникындагы безнең тарихи корымалар. Аннан соң инде әйтергә кирәк безнең Абдулла Тукайның 130 еллыгына Башлап эшләнгән бик кызыклы проект булды инде ул. Сәгъди абзый йорты ихатасында әдәби скульптур парк. Компания җитәкчесенең хәйрия эшчәнлеге ике ай элек ил президенты тарафыннан да югары бәяләнгән иде. Казанга соңгы килүендә Владимир Путин мәчет, чиркәү, башка тарихи объектларны торгызган бу гаҗәп кеше белән үзе очрашып сөйләшергә була. Әйтләр дә Владимир Владимирович Путин күрәсе киләсезне дип. Тиз генә киенеп җәлеп кына барып, күрешеп, сөйләшеп алдык. Тухай бүләге тирәсендә бәхәсләр, төрле интригалар һәр вакыт кайнап тора. Бәлкем аның бөтен кыйммәте дә шундадыр. Бу юлы да дәүләт премиясенә дәгъва кылучы 12 кандидатның кайсылары лаеклы дип табылачагы әле бер ай дәвамында пәрдә артында калачак. Димәк, шуның кадәр вакыт төрле фикерләр яңгырап торачак дигән сүз. Һәм бары 26 апрель көнне Тукай туган көнендә һәм шагыйрьнең һәйкәле каршында җиңүче яки җиңүчеләрне игълан итәчәкләр. Айдар Шаймарданов, Рамзир Гарипов, Марат Сәйдгәрәев, Яңа Гасыр каналы. Бу атнаның шундый вакыйгалар белән исә калды, киләсе шимбәдә очрашырбыз. Исән-имин булыгыз.